15 миллион теңгеге сатылған Алматы облысы Шалқар ауылындағы мектеп балабақшаға айналуы мүмкін. Жекенің қолына өтіп кеткен нысан үкіметтің балансына қайтарыла ма? 5 жыл бойы жөндеу жұмыстарын жүргізіп келген кәсіпкер не дейді? Халық неге ашулы? Тақырыпты тілші Жадыра Омаржан тарқатады. Бұл Алматы облысына қарасты Шалқар ауылындағы жекенің қолына өтіп кеткен мектеп. Екі қабатты білім ордасын сатып алған кәсіпкер мұнда балабақша ашуды көздеп отыр. Жуғарада қолданысқа берілетін нысан кезекте тұрған 100 шақты баланы қабылдай алады. Бірақ мемлекетке тиесілі жылжымайтын мүліктің жекенің жетегінде кеткені халықтың шымбайына батады. Біз арызымыз 20-шы жылдан бастап, біз аудан әкіміне, прокуратураға, жан-жақ оқу бөліміне, жан-жақтың бәріне жаздық. Ешқандай жауап жоқ, қаралып жатыр, кейінге шегіндіре береді. Мектебімізді қайтарсын. Бұл үкіметтің мекемесін келген басшы сатып жіберуге ешқандай құқығы жоқ. Келген басшылар сата берсе, сонда біз неменеге жүрміз, онда халық не үшін жүрміз біз? Тұрғындардың сөзінше, үш ауысыммен 1000-ға жоқ баланы білім нәрімен сусындатқан мектеп 2018 жылы сатылып кеткен. Халықтың ашуын туғызғаны саудаға түспес бұрын шенділер білім ордасын күрделі жөндеуден өткізіпті. Ескемес еңсесі биік мектептің бар болғаны 15 миллион теңгеге сатылғаны дүйім жұрттың наразылығын тудырды. Бүгінгі уақытта ауылда үйлер 300 миллионға дейін жетті бүгінгі уақытта. 300 миллион жаңадан салынған екі этаж тікші. Ал енді орта шендегі үйлер бүгінгі уақытта 17-20 миллионның тарапында. Сол кезде сатылғанның, 15 миллионға мектеп сатылған күннің өзінде, сол кезде алда 20 миллионның үйлері болды. Отыңыз ба? Енді ол белгілі ғой енді халыққа енді. Сондықтан да бұл мектеп міндетті түрде кері жаңағы мемлекетке кері қайтарылу керек. Халықтың жан айқайына осы уақытқа дейін құлақ аспай келген атқамінерлер бұл жолы тілдесуге жедел жетті. Алматы облысының білім басқармасы мектептің сатылып кеткенін биыл ғана білдік деп айдаспанға бірақ шығарды. Өйткені бұған дейін мекеме аудан әкімдігінің құзырында болған деп ақталды. Әрдайым есігінде қарағылып тұратын нысанға бүгін ғана кіруге мүмкіндік туды дейді шенді. Жалпы білім туралы заңда көрсетілген білім мекемелері еш уақытта жеке тұлғаға, жеке және заңды тұлғаға сатылмайды. Беріледі, сатылады. Тек қана егер ол білім саласында арғартай дамып жұмыс жасайтын болған жағдайда ғана берілуге болады деген заңда көрсетілген. Енді бұл жерде заңды белінен басып, заңға қайшы жұмыстар жасалынып отыр ғой бұл ауданда. Белгілі болғандай, нысанның қазіргі иесі әкімдік тарапынан ұсыныс жасалғанын айтады. Қолда қаражаты бар кәсіпкерге жергілікті билік ауылдан балабақша ашып беруді өздері өтінген көрінеді. Сол кезде жауапты мамандар нысанды 15 миллион теңгеге бағалады деп отыр. Бірақ жөндеуден кейін оның құны 80 миллион теңге болды дейді нысан иесі. Ғимаратта ресторан ашқан жоқпын. Ол ғимаратта мен монша ашқан жоқпын. Сол әкімдік не сұрады? Сол ауылдың қалғы не сұрады? Сол балабақшаны дайындап бәрін күтіп отырмын. 5 жыл болып күтіп отырғаныма. Қарсы емеспін, қарсы емеспін. Мен мына бүкіл салған дейді инвестициямды мемлекет қайтарып беретін болса, мен тек қана қуанамын. Қазір Алматы облысының білім басқармасы жеке кәсіпкермен соттасып жатыр. Білім беру ордасының ендігі тағдырын тек сот шешеді. Бірақ осыған дейін болған екі сот отырысында да шенділер жеңіліп қалған. Бірақ беріспей қоймаймыз деген әкімдік тарабы сотқа тағы да арыз тастапты. Бүгінде Шалқар ауылында 700 бүлдіршін балабақша кезегінде тұр. Елді мекенде бірде-бір мектепке дейінгі мекеме жоқ. Болашақта болары да болмасы да белгісіз. Жадыра Омаржан, Мирам Исабеков, Алматы телеарнасы.